Ел жаңалықтары. Бүгін Атырау облысы Құлсары қаласының бірінші шағын ауданындағы көп пәтерлі тұрғын үйлердің бірінде құқық қорғау органдарының қызметкерлері террористік топтың қызметіне қатысы бар бірнеше адамды анықтады. Оларды ұстау және залалсыздандыру мақсатында терроризмге қарсы операция жарияланып, оны өткізу аймағында ерекше құқықтық режим енгізілді. Жақын маңдағы тұрғындар қауіпсіз жерге әкетілді. Оқшауланған күдіктілер арнайы құрылымдардың қызметкерлері оларды ұстау әрекетін бастамай тұрып, бірнеше жарылғыш құрылғыны іске қосып, арнайы бөлімше қызметкерлеріне қарай оқ ата бастаған. Бір қызметкер жараланды. Арнайы операция жүргізілген соң оқиға орнынан 5 мәйіт және ауыр жараланған бір адам табылды. Бейбіт тұрғындар арасында құрбандар мен жапа шеккендер жоқ. Қазір оқиға болған жерді қарау және басқа да тергеу-іздестіру шаралар жүргізілуде. Ал түстен кейін белгісіз азамат Атырау қаласындағы Насиха сауда үйіне жарылғыш зат қойылды деп қоңырау шалыпты. Құқық қорғау органдары сауда үйіндегі адамдардың барлығын қауіпсіз жерге шығарып үлгерді. Енді ол жерде саперлар жарылғыш құрылғыны іздестіруде. Оқиғаның жай-жапсарын құзырлы органдар тергеу шаралары нақты анықталған соң мәлімдейтін болады. Барлығымызды құқық қорғау органдарының арнайы жасағы далаға шығарып жіберді. Жағдайды түсініп үлгермедік. Үшінші қабатта жарылыс болды деп жатыр, бірақ ешқандай жарылысты естігеніміз жоқ. Адамдар жүгіріп баратыр екен, біз де артынан шығып. Осы жерде тұрмыз, сол милициялар осы жерге алып келді. Жарылыс естіген жоқпыз ешқандай. Жарылыс болған жоқ.